Армардақ тағайын эфирде ашаңыме бағдарламасы. Біз бүгінгі ашаңыменің төрінде Шымкент қаласындағы спорт саласын дамуы турасында әңгіме қозғайтын боламыз. Ол үшін мен бүгін студияға қонаққа қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Дәрменов Ермек Аманжолұлын қонаққа шақырып отырмын. Ермек Аманжолұлы, студияға қош келдіңіз. Жалпы мынау Шымкент қаласы соңғы уақытта спорт саласында еліміз бойынша алдыңғы қатарда келе жатыр десек те болады. Қазір өздеріңізде жұмыс қалай жүріп жатыр? Рахмет, сұрақ өте орынды жөнді. Жалпы білесіздер, әрбір жанкүйер қазақстандықтар спорттың ең жоғарғы нәтижесі ол олимпиада ойындары. Білесіздер, былтырғы жылы олимпиада ойындары өткен болатын. Өкінішке орай бүткіл Қазақстан бойынша мынау алтын күміс жағынан кішкене қол жеткізе алмаған жағдайларымыз бар. Бірақ соныған қарамай, бізде оңтүстік Қазақстан, бұрынғы, қазір бүгінгі таңға Шымкент қаласының өзі олимпиадада жаман нәтиже көрсеткен жоқпыз дейміз. Мақтанып айтамыз негізінде, бірақ енді ол аванс пен мақтаныш деп есептейміз өзімізге. Себебі екі қола және бір бесінші орынмен біз былтырғы жыл қорытындысы, олимпиада жыл қорытындысымен Қазақстан бойынша бірінші орында боламыз. Яғни бізден кейінгі Алматы облысы, ол жерде екі қола. Жанкүйерлер, өздеріңіз білесіздер, алтыншы орынға дейін ол олимпиадалық жетістік орындар болып саналады. Енді ол олимпиада біткеннен кейін артынша келесі олимпиада осы ол Франция елінде тұр. Оған уже жұмысымызды біз бастап кеттік. Биылдан бастап, 22-ші жылдан бастап бізде осы жарыстар болып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, жылдың аяғында әлем чемпионаттары болып жатыр. Биыл Азия чемпионаттарымен және Азия ойындар, күзде Азия ойындар болады. Соған біздің ұлттық құрамада сабында жүрген біздің спортшылар, Шымкент қаласының спортшылары және өзіміздер тыңғылықты жұмыстарын бастап кеттік. Біз өзі мезеттермен бөліп жұмыс жасайды спорт саласында. Ол қазір мынау қыстық уақыттарда бізде қазір мынау оқу жаттығу жиындары өтіп жатыр. Бұл жерде мынау ауа райының таулы аймақтарда физикалық дайындықтар этаптарын өтіп жатырмыз. Және арадағы әлем чемпионаттары болып жатыр. Енді бір статистикаға келетін болсақ, өзі мынау 22-ші жылы 1-ші 90-ның өзінде өзі бір әлем чемпионатын ұтып алдық біз. Одан бөлек Азия 9 Азия чемпионаттарын жеңіп алдық. И бүгінгі таңда 132 Қазақстан чемпионатын ұтып алдық. Ол мен қазір айтып отқаным бұл тек қана алтын бірінші орындарда. Екінші орында ол бір күміс әлем чемпионатында, Азия ойындарында күміс екеу, Қазақстан чемпионатында 122 қола медальдары ол бір әлем чемпионатының қоласы, Азия чемпионатында 4-еу, және Қазақстан чемпионатында біз 117. Жалпы бұл көрсеткіштің өзі де, ол білесіздер, спорт саласында бұндай жетістікке жету ол бір күндік тірлік емес, яғни спортшының тыңғылықты дайындығы. Дегенмен де бізде кеше мынау қысқы олимпиада ойындарында Бейжіңде өткен, енді қоласыз, алтынсыз қайттық деп жатырмыз ғой. Ал қалай ойлайсыз, бізде дайындық аз болды ма сол кезде? Жалпы оны былай да қарауға болады. Негізінде спортта үнемі не дейді ғой, мынау егер спортшы жеңіп алатын болса, оның жанкүйері, достары көп болады да. Егер спорттық жеңіліс болатын болса, ол жетім болады деп саналады өзі, бұрыннан келе жатқан сөздің өзі. Бірақ біз қазіргі таңда Қазақстанның осы кешегі шорт-тректегі, я болмаса мынау фристайл ойындағы біздегі басқа өңірлерде өнер көрсетіп жатқан ол Шымкенттің спортшылары айтқан кезде. Соның өзінде де біз екі спортшымызды лицензия алып, екеуміз мысалы Азия қысқы ойын олимпиадасынан барып қайтты. Ол жерде соның өзінде де бізде білесіздер, қар мүлдем болмайтын жер, бірақ біздің бұл жерде шығатынымыз жалғыз осы мұз сарайымыз бар. Сол жерде шорт-тректе мысалы жаман нәтиже көрсетіп отқан жоқ соның өзінде де. И фристайл ойыны. Фристайл енді ол ежелден деп айтайық, біздің бұрынғыдан келе жатқан Шымкенттің мынау акробатика спорт түрлерінде бізде Қазақстан бойынша жақсы нәтиже көрсетіп кеткен қалалардың біреуі сол осы акробатикадан шыққан спортшыларымыз бүгінгі таңда осы фристайл ойындарына, қысқы ойындарына жұмыс жасап жатыр. Әрине, өкініштісі, сұрағыңыз өте жөнді, өкініштісі осы
универсиада кезінде Алматы қаласында не деген ғимараттар салынды, ол жерде мынау секіру трамплиндері, сонан кейін мынау бағаналық өтулер, сонан кейін шаңғы тебу базалар неше түрлі салынды. Соның енді соны дұрыс пайдаламадық па, Қазақстанның бойынша жалпы нәтиже нашарлау болды, оны мойындау керек. Енді мен ойлаймын, осы қазіргі таңда өзі спорт саласында көп өзгерістер болды, яғни бұл жерде мынау орысшалап айтқанда координатные изменения нужно было дейді ғой, мысалы өзгерістер жасау керек болды. Мынау ноуттың өзі де қазір күрделі мынау ықшамдауға келіп жатыр бүгінгі таңда, себебі алдыңғы жазғы олимпиадамыз болсын, қысқы олимпиадамыз болсын. Но жалпы оңтүстікте, Шымкенттікіне өзі қар жоқ жерде де біз беріп жұмысымыз жасап жатырмыз. Оны комитеттерде өзі түртіп айтып жатыр, бізде мынау Астанада спорт комитетімізде, себебі басқа облыстар бар. Мынау Павлодар деген облыстар, Петропавловск өңірі мысалы 8 ай қар жататын жер, не бір жүлдегерлер жоқ. Енді мақтанып айтамыз ғой, өзінің не дейді шапанын тартады ғой. Сол жерге оңтүстікті мысал келтірген кезде біз де қуанамыз, бірақ біз ол жетістік бізге сынмен деп есептеймін, себебі ары қарай жұмыс жасау керек шығар деймін. Қалай ойлайсыз, біздің Шымкент қаласында спорт орындарын дамытуға арнайы бір ғимараттар, жаңа мұз сарайынан өзге жаңа шорт трекке арналған немесе трамплиндер керек пе негізінде? Әлде жоспарда бар ма негізінде? Қысқы спорт түрлеріне байланысты ма? Қысқы спорт түріне байланысты. Енді былай жалпы алғанда әрбір спорттың эффективность деген бар, тиімділік жағынан байланысты болады. Себебі бізде осы шорт трек болсын, ол мұз сарайы бізде бар, бірақ мынау трамплиндер салу ол эффект тудырмайтын шығар деп ойлаймын. Себебі оны күтіп ұстауының өзі мемлекет тарапына өте үлкен қаражаттарды қажет етеді. Себептен енді мен маман ретінде айтайын, себебі бізде басқа спорт түрлері бар, соған бейімдірек, содан жақсы нәтиже көрсетсек, мен ойлаймын дұрыстау болатын шығар. Бірақ енді бізде қар жаумайды деп қол қусырып отыруға болмайды, бірақ мана фристайлымыз болсын, я болмаса мынау мұз айдынында шайтан мәнерлеп тебуіміз бар, шорт трегіміз бар, соны тартып, соны үлкен бағаналарға жеткізу керек деп ойлаймын мен ойымша. Енді осы қазір енді мемлекет тарапынан спортты қолдауға көптеген көмектер болып жатыр, соның бірі мынау жан басына қаржыландыру дейміз, иә. Өткенде өздеріңізбен бірге жүріп қайттық, көріп қайттық, Шымкент қаласында қандай спорт мектептері ашылып жатыр, иә. Жалпы осы бағытта жұмыстар қалай атқарылып жатыр? Шымкент қаласында қазір кәсіпкерлердің осыған деген ынтасы қалай болып жатыр? Жалпы бұл бағдарлама өздеріңіз білесіздер, жұртшылық, қауым біледі. Осы 20-шы жылы 1 қыркүйекте еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев жолдау жасаған болатын. Жолдауында айтылған сөз ол мына бұқаралық спортты дамыту, яғни спорттың секциялары халыққа, қарапайым халыққа жетімді, тиімді болу керек деп бағдарлама жолдау жасалған болатын. Соның аясында осы жан басына қаржыландыру бағдарламасы қолға алынған болатын. Осы 21 жылдан бастап бұл проектіміз жүзеге асып жатыр. Бүгінгі таңда көп кәсіпкерлер бүгінгі өзінің, көріңіздер ғой, мынау өзі мынау COVID-19 пандемия кезінде де кәсіпкерлер мынау тек қана мынау тойхана, я болмаса ресторан, кафелердің төңірегінде бизнес жасау емес, бұл жерде яғни халыққа осы спорттық нысандарды сол арқылы кәсіп жасауға болады екенін де көрді. Осы бағдарламаның арқасында көптеген, өздеріңізде өткенде куә болдыңыздар, мынау үлкен үлкен тойханалардың өзі бетін бұрып осы халыққа спорт саласына бұрып тойханаларын спорт залға ауыстырып жатқан нәрселер бар. Мысалы бірнеше тойханалардың мынау кілемшелер төсеп, оның ішінен мынау күрес спортының спорт түрлері, яғни бұл бағдарламада 17 спорт түрі бойынша бағдарлама ашылған болатын. Оның ішінде кешегі тойханада айтып жатқан бағана жалғастыра келіп, дзюдо күресіне мысалы даямилар, татамилар және кілемшелер жасап, дзюдо, еркін күрес секілді каратесі бар, солардың барлығы бокс түрлерін, например, ашып жасап жатыр. Енді жалпы биыл қала әкімінің қолдауымен мынау бюджеттен қомақты қаржы бөлінді 2022 жылға. 2 миллиардтай қаражат бөлінді. Бұның барлығы осы мынау шалғай жатқан аудандарға, яғни мынау спорт нысандарына қол жете алмай жүрген
жерлерге, кәсіпкерлерге мүмкіндік берді. Яғни, о жерде ол өзінің тойханасы болсын, ғимараты болсын, бағана ойын алаңшалары, спорт алаңшалары болсын, сөз жерлерді алып, спортшылар, кәсіпкерлер халыққа жұмыс жасайды осы 17 спорт түрі бойынша. Осы қаражаттары жалпы бұның өту тәртібі бәрі біледі, яғни бұл Қазспорт Едукейзет деген сайт арқылы жерге тіркеледі. Негізгі мақсат бұл жерде осы қаражат кәсіпкер өзінің ғимаратын таңдап алады. Таңдап алғаннан кейін өзінің спорт түрін қалайды. Міндетті түрде ол жерде тәртіптерінің біреуі ол кәсіпкер осы дене шынықтыру спорт маманы болу керек, я болмаса спорт шебері маманы болу керек ой қартай. Сөйтіп сол жерден өтілім береді, бала жинайды, бұл жердегі фишка дейді ғой, негізі ядрасы ата-ана, яғни өзінің баласы жаттыққан кезде ғана сабаққа барған жаттығуға барады ғой, барғанда осы айдың соңында жаттықтырушы ата-анаға электронды түрде табель жібереді. Ата-ана барған күндеріне ғана электронды түрде табельдерін басады. Содан кейін барып қана біздің ваучер арқылы біздің спорт басқармасы сол ата-анаға төлейді. Яғни биылдың өзінде бұл бағдарлама 4 жас пен 18 жастың арасындағы жасөспірімдер балдарға арналған бағдарлама. Жалпы биылдың өзінде өзі 983 өтінім түсті, оның 82-сі қолдау дан өтті. Жалпы ата-аналар тарапынан өтінім 21289 өтінім келіп, бүгінгі таңда 17115 бала яғни тіркеліп спортпен шұғылданып жатыр. Осы ата-аналар тапсырған өтінімдердің ішінде өтпей қалғандар ол қандай талаптарға сай болмады? Мысалы, ол жерде талаптары міндетті түрде ол жерде мынау баланың киініп шешінетін жері болу керек. Міндетті түрде душевойлары болу керек. Міндетті түрде ол камерамен жабдықталған болу керек. Содан кейін өзінің спорттық ережеге сәйкес ғимараттың көлемі болу керек. Яғни мысалы, мынау кейбір былай айтқанда мынау сарайлар не спорт залдар бар, ортасында колонналар болады, олар техникалық қауіпсіздік жағынан өте қауіпті. Сол себептен мысалы ондай ғимараттарға бермейміз. Площадьтар бәр сай келу керек ой қаратай. Яғни мысалы жаттықтыруға өзінің спорттық нысандар біздің стандарттар бар, соған сүйеніп біз солай неғылаймыз, жасаймыз ой қаратай. Содан кейін ол бағана өтілім берді деп айтып жатырмыз ғой, кәсіпкерлер 983 өтілім берген кезде ол жерде де бағанағы біліктіліктері бағанағы айтқандай образование спорт керек физкультурный и я болмаса бағана мастер спорта деген соларын қараймыз. Ғимараттың ішіндегі қайталап айтайын тағы да, бағана душ, туалет, раздевалка, камера деген сияқты өзінің стандарттары бар, санитарлық нормаларға. Ал спорттық құрылғылар базасы, олар оны кәсіпкер өзі алып орнату керек қой, солай ма? Мысалы өздеріңіздер көріңіздер, мысалы тойханаға бардық қой, мысалы тойханада ол жерде камералар бар, оларда ол жерде бағана әжетханалары бар, ол жерде баланың киім шешілетін жерлер ол жерде жасалған, анау бұрынғы гардеробналарын переоборудовать етіп алады, гардеробынан киім шешетін жер қалды. Сонымен тек қана душтарын жасады да сөйтіп сол жердің ғимаратты өзі икемдеді, яғни ұзыннан ұзан кілем төсеп. Мысалы бір өзі мынау птиц фабрика жанында көрдік, тойханаға бардық өздеріңізбен бірге, сол жерде ұзыннан ұзын ғимаратқа екі жақтама ковер, бір жағына татами төсеген, бір жағына кілемше төсеп, мысалы күрес түрлері, яғни соған қалыптастырды. Камералар бәрі, түгелдері бар. Оның бәрі кәсіпкер өзінің есебінен алады. Ол жақта үкімет ол жағынан тарапынан ешқандай ақша бөлмейді, бермейді да. Біз бұл жерде тек қана балаға, әр балаға 11000 теңге мен 16000 теңгенің арасындағы спорт түріне байланысты әр балаға төленеді ақша бөлінеді. Ол бағана табель арқылы төленеді. Ол жерде бір үйден бірнеше бала қатыса беруге болады ма негізінде? 4 пен 18 арасында? Иә, ол бір үйден, ол бір үйден енді бағана не себептен бұл жерде үкімет тарапынан бұл бағдарламаны жазған кезде ол жаттықтырушы міндетті түрде спорт маманы болу керек, себебі деп айтылған. Себебі енді өзі мынау физиология тұрғысынан нагрузка әр жас ерекшеліктеріне әр түрлі түсіріледі. Яғни мысалы 15-16 жасар бала мен 4 жасар баланы бірге қосып жаттырмайсың ғой. Себебі 17 жасар балаға нагрузканы
басқаша береді. 4 жасаға балаға ол ойын түрі арқылы спортқа баулу арқылы спортқа спортпен жаттықтырады. Сол себептен группалары бөлінеді. Группаларға байланысты бір үйден мысалы 2 бала, 3 бала болған жағдайда өзінің группаларына байланысты бөліп береді жаттықтырушы. Яғни түске дейін бір баласы мысалы еркін күреске қатысатын болса, ол еркін күрес 11 жасынан 11-12 жасынан бастап қабылдайды, например. Сол жерде соған жатсады. Түстен кейінгі группасы, еркін күрестің группасы ол 14-15 жасар бала болуы мүмкін. Яғни бір үйден 1-2 бала қатысады. Бұл жерде заңдылықта тағы айтылған, бір бала 2 спорт түрімен қатысса болады деп айтылған. Шектеу 2 спорт түрімен қатысуға болады деп айтылған. Көбінесе енді көп ата-аналар бара бермейді, себебі балаға ол да бір үлкен нагрузка, салмақ. Сол, бірақ мынандай болады. Баласы я банаға дзюдоға, каратэға бару мүмкін. Басқа күндері, келесі күндері ол бағана бассейн жүзуге бару мүмкін да, ой қаратай. Яғни бұл жерде бір мынандай бір задача жоқ, чтобы ол жерден бір жақсы бір спортсмен даярлау емес, бұл жерде баланың бос уақытын тиімді өткізу, спортқа баулу. Спортқа баулу. Оның ішінен ол жерде әрине біздің жаттықтырушылар жүреді, ішіндегі талантты балдар зіріктеп жүреді ғой. Селекция міндетті түрде әрқайсы жақсы тренерлердің бәрі өзі қалмайды, өзі қарап жүреді, ішінен іріктеп тартып алады өзіне қарата. Яғни ары қарай дамытуға болады. Жалпы енді қазір бір кәсіпкерге берілетін баланың саны бар ма, әлде шектеу жоқ па бұл жерде? Мысалы 50 бала болсын, 40 бала болсын. Шектеу жоқ, ол шектеу тек қана өзінің ғимаратына байланысты болады. Например, мысалы 12-де 12 кілемшеде, например, 12 бала жаттығатын болса, 12-15 бала жаттығатын болса, ол жерге 20-30 бала тығамайды, ол жерге қаратай. Яғни бағанағы спортшы, жаттықтырушы өзінің өз санитарны нормалары да бар, өзінің нормативтері бар, соған байланысты жасайды. Яғни бір, ал ол кәсіпкерге, жалпылай кәсіпкерге шектеу жоқ. Мысалға келтіре кететін болсақ, көздеріңіз тоже басқасында болдыңыздар. Енді қазір мақтан тұтып айтуға болады, жеке бір кәсіпкер бар, Ануш деген спорт сарайы бар. Ол жалпы ол ғимараттың өзі 1000 шаршы метрден көлемі артықтау жасалған. Кәсіпкер түгел өзінің спорт ғимаратын осы жамбасына қаржыландыру бағдарламасына бағыттап қойған. Ол жерден бір жағында бәрі бағанағы даями бар, татами бар, кілемшелерін төсеген, тағы бір залында бокс залын қойған, мына жағына тренажерный залын қойған. Ол жерде қателеспесем 1050-1100 бала бар жаттығатын ана жерде. Енді орынның тапшылығына байланысты тағы да ол кісіде резерв тұр. Енді әртүрлі жағдайлар болады, бала бір ай қатысуы мүмкін, келесі ай қатыспаса оны отчислять етеді, бағанағы резервтегі баланы орнына қалдырасыз. Яғни бағанағы сіздің сұрағыңызға, яғни кәсіпкер өзінің ғимаратына байланысты солай ұстайды баланы өзінің нормативтеріне сәйкес. Ал қазір Шымкент қаласында қанша тойхана спорт мектебіне айналды? Енді былай бір санап, бір статистикасын жасаған жоқпыз, но мен білетінім 7 тойхана. 7 тойхана? 7 тойхана. Олар қазір мына тойханаларға рұқсат берілді, керісінше кейін тойға қайтамыз деп жатқан жоқ па негесі? Жалпы былай қарасаңыз, енді ол той бір күнде өтеді, бір түнде болады, бір ақ рет болады, содан кейін оның ақшасы шамалы. Мына жерде таңертеңнен кешке шейін жаттығып отырады бұл жерде. Ал жалпы қаржыландыру ол қалалық бюджеттен кете ме, әлде республикалық бюджеттен кете ме? Бұл қаржыландыру жалпы жергілікті бюджеттен болады. Бұл тапсырма жолдаудан кейін бүткіл Аружан Сайынның осы бастамасымен бүгінгі таңда бұл бүткіл өңірлерде әрбір қалада жүзеге асып жатыр. Жергілікті бюджеттен қаражат бөлінеді бүгінгі таңда. Ол өңірдің бала санына байланысты соларды қаражаттарын бөліп отырады. Кейбір өңірлер бар, сәл ол қаражаттар аздау жұмсалады, себебі енді әркім қалтасына қарай көсілетін шығар, но бірақ бұл жерде алғысымызды қала әкімі Мұрат Шембековичке үлкен алғысымызды айтуымыз керек, себебі басқа өңірлермен салыстырғанда ең үлкен қомақты қаражатты да бөліп, яғни өздеріңіз білесіз, алдында 115 алаң шаршы, бүгін спорт саласында қандай қажеттіліктер бар, соны көніге сұрап осы бүгінгі таңда осылай жасалып жатқаны. Бірақ негізгі бағытымыз осы орталықтарда емес, сонша шалғай аудандарда, шеткелді мекендерде орналастыру мақсатты. Жалпы енді қазір енді көпшіліктің ойында жүрген бір сұрақ,
Шымкент қаласында Шымкент арена бола ма? Мысалы, бізде Алматы арена бар, Астана арена бар, Тараз арена бар. Шымкент қаласында қашан осы ғимарат болады? Өте жөнді. Бүгінгі таңда бізде қала әкімімен бекітілген даму бағдарламасы бар. Ол даму бағдарламасында мынау жол картасы бар. Ол жерде өзі мынау 22-ші жылы, 23-ші, 24-ші, 25-ші жылға дейін біз этап-этаптармен өзі қай жерден не саламыз деп жоспарланған. Жалпы Шымкент арена ол бүткіл өзі Шымкент тұрғындарын бәрі бүгінгі таңда өзекті мәселелерін біреуі отыр. Себебі мынау үлкен мегаполистарда Астана, мынау Астана арена бар. Алматыда да бірнеше ареналар бар, ол жерде спорттық нысандар бар, мысалы спорт дворецтер бар бізде Шымкентте. Жалпы былай қарасаң, көзге іліп алар ешқайсы жоқ. Бір спорт мұз сарайымызға бар үлкен. Жалпы бүгінгі таңда үлкен бір эскизный 3-4 проект жасалды. Оны жоспар бойынша негізінде сол проектілердің қазір бүгінгі таңда жасақсы жасалып жатыр. Эскизный проекттері жоспар бойынша бұл Шымкент ситиде жобалап жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда ол жерде 5 гектардай жер көлемі бар қаралған ол жерде. Одан бөлек тағы да бізде білесіздер 4 аудан бар. 4 ауданда да біз 4 фок салсақ па деп отырмыз. Ол фок дегеніміз ол да кішігірім спорт дворецтер. Себебі бұл жерде бүгінгі таңда бұл актуальный вопростың мәселелерінің біреуі. Міндетті түрде ішінде біз сол жерде бассейндер салсақ па деп отырмыз. Әр фокта міндетті түрде бассейні болады. Содан кейін үлкен спорт залы бар. Бүгінгі таңда бізде қиналдырып тұрғаны, мысалы, мынау жекпе-жек спорт түрлерінен жарыс өткіземіз десек, жалғыз мынау ШВСМ-іміз бар. Манежге барып жарыстарды өткіземіз де. Басқа қаладағыдай бір жарыс өткізетін жерлеріміз де жоқ. Сол себептен бағанағы стандартты бассейніміз, стандартты спорт залдарымыз жасалса, Шымкент арена жобаға жоспарлап отырмыз, осыларды істейміз ба деп. Жоспарланып жүзеге ассын. Жақсы жаңалық негізінде шымкенттіктер үшін. Ал жалпы Шымкент қаласында мынау қайта құрылыс, жаңғыртуды талап ететін спорт нысандары бар ма негізінде бізде? Әрине, бағана әлгінде айтып кеткендей, бізде мынау ДОР карта бар. Ол жерде даму бағдарламасында біз этап-этаппен қойғанбыз. Былтырдың өзінде біз сол бойынша жұмыс жасадық. Биыл өткізілетін объектілер мынау Металлург стадионы қайта реконструкциядан өтіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, Металлург стадионы мүлдем оның бағыты, көз жұмысы күрделі реконструкциядан өтіп жатыр. Ол жерде үлкен футбол алаңы болады. Мына жақтан үлкен спорт залдар болады, бокс залдар болады. Содан кейін ол жердегі әкімшілік ғимараттар болады. Ол жерде мынау жатақханасы бар ар жақтан. Яғни многофункциональный дейді, мынау көп функционалды спорт нысаны ретінде жасалып жатыр. Одан бөлек биылғы тапсырылатын ол нөмір 12-ші спорт мектебінде мынау үлкен спорт зал салып жатыр ол жерде де. Мысалы өздеріңіз де барып қайттыңыздар ол жерде мынау Сайрам елді мекенінде. Ол жерде мынау не дейді, мынау цокольный этажында да ол жерде бірнеше спорт түрлері үстіндегі үлкен зал мен қамтамасыз етілген. Жалпы ол биыл тапсырылу керек. Одан бөлек келесі жылға мысалы нөмір 15-ші спорт мектебінің спорт ғимаратын салу жоспарланып жатыр. Одан бөлек мысалы 23-ші жылға нөмірі 20-ші 23-ші жылға нөмірі 20-ші ауыр атлетика спорт мектебі бар. Соларға мынау Бозарық елді мекенінің өз жердегі үлкен спорт зал салып, мысалы олимпиада стандарттарға сәйкес сондай ғимарат салсақ деп жоспарлап отырмыз. Ол да мынау ДОР картамызда тұр. Өздеріңіз білесіздер, бізде жастар арасындағы олимпиада чемпионы Жәжірет Жаппарқұл кешегі күміс жүлдегер, яғни ауыр атлетикада да бізде Шымкент қаласында өте жоғарғы. Жуырда ғана жетістіктер келе жатқанбыз. Жуырда ғана Арли Чонтей әлем чемпионатын ұтып алды. Яғни ол да Шымкенттікі. Яғни осы уақытта да қазір жұмыстар жасалып жатыр ақырды. Өзі этаптарымыз бар, ол бойынша ол келе жатыр жұмыстар реконструкция мәселесі бойынша. Иә, Ермек Аманжолы бізге берілген өзі уақытта таяп қалған екен. Жалпы алдағы жоспарларыңыз өте керемет. Енді осының барлығы іске асса, нұр үстіне нұр болады. Шымкент қаласы өзінің спорт саласындағы әдемі ғимараттарымен мақтана алатындай болады, құдай қаласа.
Құрметтелі көрмендер, біз бүгін Ашық әңгіменің студиясында Шымкент қаласының спорт саласындағы даму туралы әңгіме қозғаған болатынбыз. Ол үшін мен студияға қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Дәрменов Ермек Аманжолұлын қонаққа шақырған болатынмын. Ермек Аманжолұлы, келесіге дейін қош айтсамыз. Құрметті көрмендер, мен де өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қош айтсамын. Аман саулықта жүздескенше.